Армысыздар ойы азат қазақ елі эфирде үштаған ақпаратты ысыраптама бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айнұр Тұңғышбаева бүгінгі шығарманы көретіндеріңіз. Жайлы мектеп жобасы балаларға игілік болады деп қуандық, алайда алақайлауға әзір ерте екен. Жайлы мектептің жобасы металық құжаттары қайта-қайта өзгеріп, құны аспандап бара жатыр. Алайда жобаны жүзеге асырудың бірінші жылының өзінде қателіктердің орын алғаны белгілі болып отыр. Мәселен, салынуға тиіс мектептердің тек 217-сі бойынша ғана мердігерлер анықталған. Облыста 26 елді мекен орталықтандырылған ауыз суға қосылмаған. Ол тірлік неге тұралап тұр? Көп жағдайда созбалаңға салынып, мерзімінде аяқталмауда. Алдын алуымыз керек қай нәрсені болса да. Ертең су жетпей қалған кезде барып қимылдамаймыз. Кім айтты Қызылордада жер сілкінбейді деп? Парадокс. Іске қосылмаған метеостанса былтыр 21 жер сілкінісін тіркепті. Ол қалай болғаны? Қызылорда облысы Қазалы ауданы Ақсуат кентінде орналасқан сейсмологиялық станция, ол әлі толық көлемде іске қосылмаған. Облыста Сібір жарасының 68 ошағы бар. 60-ның қайда көмілгені белгілі, ал 8-і туралы мәлімет жоқ. Ол жерге тұрғын үй түспесіне кім кепіл бола алады? Ұлан байтақ жері бар Қазақстанның, бізде мынадай бар. Мынадай бар деп көрсететін көрікті жері де, керемет табиғаты да бар. Емдік қасиеті зор бұлақтары, аттың жалындай жоталары мен таулары да бар. Бірақ сол жақсы дүниені жұртқа танытып ақша таба алмай отырмыз. Әлеуметтік желіні ашсаңыз, грузиндер өз хачапурин, өзектер кесе тандыр самсасын айтып, тамсанып, туристерге тынымсыз жарнамалап жатады. Сол айтылған елдерге барып жатқан адамдардың қарасы қалың, жарнамасы жер жарып жатады. Пәлендей керемет ештеңесі болмаса да. Сол жарнаманың арқасында мыңдаған турист келіп, ақшаларын сол елдің экономикасына құйып кетіп жатыр. Ақша өз аяғымен келіп жатыр. Хендмейд, пәлен пәштуан деп, кәдесыйларды пәлен мың ақша кетіп жатыр. Халқы да соған бейімделіп, мәдениет пен этикаға бір табан жақын болады сөйде. Бізде талайдың таңдайын тақылдатар дүние көп, бірақ келіп жатқан көп турист жоқ. Неге? Осы сұрақ президенттің өзін толғандырды. Күні кеше Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен туризмді дамыту жөніндегі кеңес өтті. Ұтылып жүрген тұсымыз көп, құнттамай жүрген жайымыз одан да көп. Туризммен қатар мәдени әлеуетімізді толық пайдаланған жөн. Шекара маңындағы туристік ынтымақтастықты дамытуға айрықша мән беру қажет. Бірақ кейбір мемлекеттік органдар әлі күнге дейін ескі әдіс-тәсілмен жұмыс істеуде. Халықаралық туризм экономиканы дамытуға зор мүмкіндік беретін сала екенін көпшілігі терең түсінбеген сияқты. Қазақстанға келген шетел туристерінің қауіпсіздігі ұдайы бақылауда болуға тиіс. Биыл елімізде 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары өтеді. Бұл дода төл дәстүріміздің, мәдениетіміз бен спортымыздың үлесін тапқанын көрсетеді. Бірақ әлемдік медиа кеңістікте бұл туралы ақпараттар өте аз деуге болады. Мұндай мүмкіндікті жіберуге болмайды. Шетелден туристер тарту үшін елімізді барынша таныту керек. Халықаралық ірі медиа компаниялармен тығыз жұмыс істеу қажет. Еліміздің табиғаты біздің баға жетпес байлығымыз. Қоршаған ортаны қорғау, айналаны таза ұстау, жаппай көгалдандыру баршамызға ортақ міндет, мемлекеттік маңызы бар іс. Әрбір азамат осы жауапкершілікті терең сезінуге тиіс. Қоғамда экологиялық мәдениет қалыптасып келеді, бірақ өткір мәселелер де аз емес. Өкінішке қарай, өзен көлдің жағасын, орман ішін қоқысқа толтыратындар әлі де азаймай тұр. Тазалықты сақтау үшін арнайы экологиялық шаралар өткізуге мәжбүрміз. Қазір елімізде Таза Қазақстан акциясы жүріп жатқанын білесіздер. Бұл жұмыстың тиімді болуы ең алдымен жұрттың сана сезіне байланысты. Соңғы 4 жылда экономикада туризмнің үлесі тым азайып кетті. Біз климаты мен мәдениеті ұқсас көрші елдерге де есе жіберіп отырмыз, деді президент. Қазақ туризм басшысы Қайрат Сәдуақасов Қазақстанды жарнамалауға елдегі блогердің ставкасы орта есеппен 1,5 миллион теңге екенін алға тартады. Ол сомаға кез келген шетелдік блогерде тамсанып жүріп, насихаттап берері анық еді ғой. Не десек те, салалық ведомство әзірге бәрекелді дейтіндей жобалар ұсына алмай отырған жайы бар. Қазір елдегі қауіпсіздікке баса назар аудару керек болып тұр. Желіккен жастар суық қарумен жүру жиілеген, дейді құқық қорғаушылар. Түнімен көше кезетін жастар көп. Одан бөлек қит етсе жұдырғалай жөнелтілетіндер де бар.
Күні ертең жастар аттестат диплом алады. Олар бірдеңеге ұрынбас үшін отбасында үлкендер ақыл кеңесін айта жатар, алайда погондылар да қауіпсіздік шараларын күшейткені дұрыс дейді депутат. Әйтпесе айдың күннің аманды оқыс жағдайға ұшырап жатқандар да аз емес. Депутаттық сауалым, тәуелсіз Қазақстанның заңын аттап өтіп, азаматтарымыздың қауіпсіздігін қапер келмей, өзінің қуанышын өзгенің қайғысына айналдыра жаздаған тентектердің тірлігі мен, өзінің мүлкін өзгенің өмірінен биік қоятындардың әрекеті хақында. Қазақ біреу тойып секіреді, біреу тоңып секіреді дейді. Өкінішке орай тойып секіріп, ақшаның буы ұрғандар өздерін өзгелерден биік қоятын ауруға шалдыққан. Мұның бір ғана емі бар, ол қатаң жаза ғана. Нақты мысал, күні кеше ғана Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданының Түрген ауылында болды. Үйлену тойының құрметіне серуенге шыққандар автоматпен тапаншадан оң-солды оқ жаудырып, қаруды кезекпен алып, оқ атып, қызық қуған. Онысын абырой көріп, видео фотосын әлеуметтік желіге жүктеген. Бұл дегеніңіз тәуелсіз елдің заңын елемеудің, жазасыз қалатындарына сенімді болудың көпе көрінеу көрінісі емес пе? Ауылдың ортасында тоқтаусыз атылған оқтан үрейленген халықтың көңілі қазір көпті. Себебі сізбен біздің ата жеміз, ата-анамыз, балашағамыз, бауырларымыз, отандастарымыз жүретін көшеде қызық қуып оқ жаудыруға кім рұқсат берді? Тағы бір сұрақ. Ойсыз оқ атқандар автоматпен тапаншаны қайдан алған? Әлде оларға заң, құқықтық тәртіп жүрмей ме? Бұл желіккен жастардың жайғана бұзақылығы емес, мемлекеттік тәртіпке, заңға ашық қарсылыға. Халықтан, елдің ішкі қауіпсіздігі мен қоғам тыныштығына жауапты құқық қорғау органдарынан еш айылын жимай, ал не істеп аласың деп дөң айбат көрсетуі. Айтпақшы, азаматтардың өмірін қатерге тігіп, ауылдың ортасында оқ атқандар бейне камераға қарап, кешірім сұрап жазадан құтылып кетпеу керек. Мұндай тәсілден елдің әбден ығыры шықты. Жаман әдет жұққыш келеді. Ертең бұларға еліктеушілер шығып, атыс ұйымдастырса не болмақ? Сол себепті бұл заң бұзушыларға қатысты заңға сәйкес шара қолдану процесі көпке жария түрде жүруі тиіс. Өздеріңіз білетіндей, аз күнде орта мектеп түлектері, түрлі оқу орындарының бітірушілері аттестат, диплом алу кештерін жаппай атап өтеді. Сол кезде де отшашу жасап, автокөлікпен жарысып жастарымыз апатқа ұшырап, жазым болмау үшін барлық жағдай жасау керек. Түлектермен, ата-аналармен түсіндіру жұмыстарын жүргізген жөн. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деген Бауыржан Момышұлының қанатты сөзі бәріміздің қаперімізде болуы тиіс. Иә, күні ертең қолдарына диплом алған жас мамандар жұмысқа орналасудың әрекетін жасайды. Несін жасырамыз? Көп жерлерде конверт дәметіп отыратын басшылары баршылық. Парасыз жұмысқа тұру бүгінде зор бақытқа айналды. Білім саласындағы жемқорлық жайында тарих терең, кейбір білім ордаларындағы жемқорлық және бүлдіршіндердің тамағына таласқандар қазіргі таңда шәкіртке тұлға бола алмай тұр. Жең ұшынан жалғасқан жемқорлық әрекеті мектепке қарапайым еден жуушы, күзетші және аула сыпырғыш болып жұмысқа тұрайын десең де жағаңнан алып тығырыққа тірейді. Ұстаз болып шәкірт тәрбиелеймін десеңіз, оның ставкасы мүлдем бөлек. Жоғарғы оқу орнын бітіріп, жұмыс жасағысы келетін жас маманның сағы сынып, осының кесірінен басқа салаға кетуге де тура келеді. Сөзіміз дәйексіз болмасын, ағымыздағы жылдың Қызылорда облысында Жаңақорған аудандық сотының шешімімен Жаңақорған аудандық білім бөлімінің басшысы, бас бухгалтері 24 мектеп бухгалтеріне жалпы сомасы 1 миллиард теңгеден аса ірі мөлшерде бюджет қаражатын жымқырғаны үшін үкім кесті. Бұл бір аудандағы әшкере болған әрекеттердің бірі ғана. Одан бөлек білім ошақтарында бүлдіршіндерге берілетін ыстық тамақтың жағдайы да жиі сынға ұшырайды. Үкіметтен бөлінген қаражат қиянат жасап, қалталарына басуда. 2023 жылы осы жемқорлықтың кесірінен 192 қылмыстық іс қозғалып, 13 миллиард теңге жымқырылған. Ірі жымқырулар Жетісу, Қызылорда, Түркістан, Алматы қалаларында орын алды. Бұл жердегі жемқорлық схемасы бір жылдық емес, ондаған жылдар бойы істеп келе жатқан үлкен бір жүйе. Себебі аудан деңгейінде қорықпай 1 миллиард теңгеге жуық қаражат жымқырылып жатса, онда ол жүйенің сенімді серіктестерімен жалпы жылы жаба салатын жақтастар бар деген сөз. Осы орайда ұсыныстар мен талаптар: бірінші, есеп жүйелері арасында байланысты түзету. Бұл жерде білім бөлім басшысы, директор мен бухгалтерлердің арасындағы сыбайластықты жою. Екінші, мектептерде мұғалімдерден қаражат жинау жүйесін жою. Белгісіз фондтарға керекті құрал жабдықтар аламыз деген бастамамен ақша жиналады. Негізінде білім ордасындағы керекті кеңсе тауарларын үкіметтен тікелей бөлінбей ме? Үшінші, облыс, аудан, қала арасындағы бюджеттік жоспар мен бөліністің ашықтығы және осы жүйені цифрландыру арқылы ақпараттық ашықтықтың қол жетімділігін қамтамасыз ету.
Төртінші, еңбек ақыны есептеу және оны төлеу жүйесіндегі олқылықты реттеу және жергілікті жерлердегі білім саласындағы тағы қайталап айтамыз, бюджеттің ашықтығын қамтамасыз ету. Осы ұсыныстар мен талаптар ескерілді деген сенімдеміз. Біз жайлы мектеп жобасы біраз мәселені шешет деп қуандық. Оқушылар үш ауысымда оқып әбіржімейді деп қуандық. Өркениетті ел болғанымыздың көрінісі деп қуандық. Алайда алақайлауға әзір тым ерте екен. Жайлы мектептің жобасы металық құжаттары қайта-қайта өзгеріп, құны аспанда бара жатырған көрінеді. Мұны қадағалап отырған құзырлы өкілдік бар ма деді өзінің депутаттық сауалында Руслан Рүстемов. Жайлы мектеп ұлттық жобасы еліміздегі мектеп инфрақұрылымын жаңғырту және оқушы орындар тапшылығын жою үшін әзірленді. 2023-2025 жылдар аралығында 842 мың оқушыға арналған мектеп салу үшін 2,6 триллион теңге жоспарланды. Бұл жобаның аясында көптеген жылдар бойы шешімін таппай келе жатқан үш ауысымды оқытатын мектептердің және апат жағдайдағы мектептердің мәселесін шешуде көзделген болатын. Алайда жобаны жүзеге асырудың бірінші жылының өзінде қателіктердің орын алғаны белгілі болып отыр. Мәселен, салынуға тиіс мектептердің тек 217-сі бойынша ғана мердігерлер анықталған. Ұлттық жобаның құрылыс дирекциясы Самұрық-Қазына Construction акционерлік қоғамы бөлінген қаражаттың 208 мектептің құрылысына тек 192 миллиард теңге қаржысын ғана игерген, қалғаны дирекцияның есепшотында қалған. Сондай-ақ 37 мектептің жобалық сметалық құжаттамасы уақытылы дайындалмай және оларға мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынбай құрылыс жұмыстары жүргізілген. Және 26 мектептің құны жобалық сметалық құжаттаманы қайта қарау себепті 45 миллиард теңгеге қымбаттаған. Осыған орай сұрақ, осындай кемшіліктер орын алып отырғанда жаңа мектептердің сапасы қандай болады? Жобада көзделген мақсаттар мен нәтижелер, яғни үш ауысымды және апатты жағдайдағы оқушы орындар тапшылығын жоюға мүмкіндік бере ме? Жалпы мемлекет басшысының тапсырмасы мерзімде орындалады ма? Жалпы жоба негізінен екі кезеңменен іске асырылуда. Бірінші бұл 24-ші жылдың соңына дейін 217 мектептің құрылысын іске қосу, 25-ші жылдың аяғына дейін қалған 152 мектептің құрылысын іске асыру белгіленген. Сондықтан да бірінші кезең бойынша бірінші қыркүйекке дейін 98 мектептің құрылысын іске қосу қазір көзделіп отыр. Бұл негізінен 200 мың оқушы орнының тапшылығын жоюға бағытталып отыр. Бұдан қалған мектептер жыл соңына дейін, осы биылғы жылдың соңына дейін іске қосу белгіленген. Жалпы бүгінгі күні оқу ағарту министрлігі күнделікті битрикс ақпараттық жүйесі арқылы бүкіл құрылысты электрондық деңгейде бақылап отыр. Оннан бөлек апта сайын тиісті мемлекеттік органдар мен жергілікті атқарушы органдардың бірлескен жиында қордаланған мәселелер туындаған жағдайда сол жерде үнемі кешенді жүйелі түрде шешіліп отыр. Жалпы бұл жоба үкіметтің қатаң бақылауында және оқу ағарту министрлігінің үздіксіз мониторинг жүргізуіменен іске атқарылып жатыр. Қарап отырсақ, әр кезеңнің есебі әртүрлі екен. Бұрындары Қызылорда облысы 100% орталықтандырылған ауызсуға қосылды деген ақпарат айтылатын еді. Ақиқатында әлі қосылмаған, тіпті қосу үшін ақшасы төленсе де жобалық сметалық құжаттары іркіліп тұрған тұстар баршылық екен бізде. Ол қай елді мекендер, тірлікті кідіртіп тұрған кімдер, ізіне түссең көп нәрсеге куә болатын секілдіміз. Облыста 26 елді мекен орталықтандырылған ауызсу жүйесіне қосылмаған. Президент тапсырмасына сәйкес 2025 жылдың соңына дейін олардың барлығы топтық су құбырына енуі керек. Жұмыс әубаста басталған, бірақ кейін сұзбалаңға салын орта жолда қалып кеткен. Тіпті 2014 жылы қолға алынған нысандар аяқсыз қалған. Кей жерлерде жаңадан су айдау мұнарасы, су сору сорғысы, басқа да құрылғылардың бәрі жаңадан қойылған, бірақ жұмыс аяғына дейін бітпей қалған. Бүгінгі таңда облыс тұрғындарының сапалы ауызсумен қамту бойынша бірқатар мәселелер бар. Негізгі ол су ресурстары және ирригация министрлігімен жүзеге асырылатын жобалар көп жағдайда созбалаңға салынып, мерзімінде аяқталмауда.
Тохобай Абай елді мекені бойынша тоқтап өтсем, жүрде жоба 8-де 1 миллиардты құрайды. 137 шақырым су қобырын жүргіз көрек. Бүгінгі таңда 23 шақырым ғана жүргізілген. Құрылыс жұмысы 21-ші жылы басталған, осы күнге дейін толық аяқталмауда. Ақбасты елді мекенінде де құрылыс жұмыстары 2021-ші жылы басталған, бірақ қазіргі таңда тоже жұмыстары толық аяқталмай отыр. Жүрде 25 шақырым су құбыры тартылған, енді насосының станциялары және резервуарлары толық аяқталмай отыр. Бұл елді мекендерде жалпы осы біз дорожный картада Ақбасты, Тоқабай, Абай елді мекендері үш елді мекен. Біздің осы 25 жылы мемлекет тапсырмасын орындамауға кері әсерін тигізеді деген қауіп бар. Жедел топтық су құбырын Тақыр көлден бас жаңа головной водозабор Тақыр көл дейміз, содан екі веткіші көрік Жаңаорған ауданына қарай және Шелі ауданына қарай. Осы елді мекеннің тоже құрылыс жұмыстарын баяу жүруге атап өтем. Бұл жұмыстарда 21-ші жылы басталған, біріншісі және екіншісі 22-ші жылы басталған. Бұл жұмыстарда баяу жүруде. Екі ниткі негізі жаз айларында 30 елді мекенді ауыз сумен қамтамасыз етуге өз әсерін кері әсерін тигізуде. Алысқа бармай-ақ Қызылорда қаласының өзінде де проблема бар. Мәселенің мәнісін сұраған тұрғындар жұмыс әні міне бітеді деген уәдені ғана естіп келеді. Мұны немқұрайлық қана емес, президенттің тапсырмасының орындалуына тежеу деп түсінуге болады. Қызылорда қаласында да көптеген мәселе бар. Бұның бірі өзім білеміз, қазір Қызылорда қаласы жалпы тұрғын үйлер көп, әлеуметтік нысандар дамып жатыр. Қызылорда қаласы үлкен, кеңейіп жатырмыз. Бірақ осы кеңейіп жатыр, бірақ инфраструктураны аржағында біз дамыту жағынан Қызылорда қаласында шамалы мәселелер болып тұр. Біз сол жақ жағалауды Арай водозаборынан қазір сумен қамтамасыз етіп отырық сол жақ жағалауды. Бірақ негізі изначально техниканың функционалдық негіздегенмен сәйкес Торанғы-Сласский месторождениеден Қызылорда қаласының сол жақ жағалауы сумен қамтамасыз етілу керек. Бұл жобаға жалпы қаржы бөлінген 100 миллионнан аса. Жоба сметалық құжаттамасы бүгінгі таңда былтыр басталған 23 жылы. Осы күнге дейін әлі жоба экспертизаға кіріп тиісті қорытындысын алмаған. Аталған жобаны Қызылорда қаласы әкімдігі шұғыл түрде тездету керек, сосын бар республикадан оны қаржысын сауырыз. Бұл жобанда негізгі қазір суммасы болжамды 47 миллиард теңге деп отыр, енді ол экспертизаға дейін бұл өзгереді деп отырмыз. Халықты таза ауыз сумен қамтамасыз етуде әлі де ұшы-қиыры жоқ тірлік күтіп тұр екен. Қаланың сол жағалауы болса күн санап кеңейіп келеді. Алдын алуымыз керек қай нәрсені болса да. Ертең су жетпей қалған кезде барып қимылдамай, алдын ала жобаларды жасап, қарап, тиісті қаражаттарын бөліп, бізден қаражат оған жетпейтін болса республикадан да сұрап, алдын алуымыз керек жасын. Шынында да өзің айтып отырсың, күннен күнге қаланың көлемі көбейіп жатыр, әлеумет нысандар, кәсіпкерлік нысандар салынып жатыр, оған әрине су да керек, кәріз жүйелері де керек, электр жарығы да керек деген сияқты, соның бәрін алдын алуымыз керек. Мереке Құсайынұлы, мен сізге бұған дейін де айттым ғой, қалаға да, аудандарға да, ауылдарға да, бүкіл өңірге сіз жауаптысыз осы энергетика саласына. Сол себептен бұған үлкен бір жауапкершілікпен қарау керек, алдын алуымыз керек, алдын ала жұмыс жасауымыз керек. Осы жобаларды өзіңіз жете қарап шығыңыз, қаланы да, ауданды да, ауылдарды да, қандай мәселелер алда туындап қалуы мүмкін. 21-ші ғасырда ешкім ыдыс сүйреп әбіржімеу керек. Аптап ыстықта тамақ жіптерлік таза су тұрғындарға үзілместен берілуі тиіс. Мынандай күннің ыстығында ауыз су болмаса не болады? Ол сапалы болу керек, оның қысымы да дұрыс болу керек. Ауыз су үздіксіз берілу керек халыққа. Осыған үлкен жауапкершілікпен қараңыздар. Осы жобаларды уақытылы аяқтауды сізге тапсырамын. Бұдан бөлек қазіргі таңда облыс аумағында көптеген ауылдық елді мекендерде орналасқан ауыз су ұңғымалары мен су жинау тарату жүйелері тозығы жеткен. Аталған нысандарды ағымдағы жөндеуден өткізіп, күтіп ұстау жұмыстарын тұрақты түрде ұйымдастырыңыздар. Әрбір ауылдық елді мекен тұрғындарын сапалы әрі үздіксіз ауыз сумен қамтамасыз ету ол барлығымыздың міндетіміз. Қай үйге су бармайтыр, алып баруымыз керек. Бюджеттен де тиісті қаражат бөлінеді оған. Демеушілікпен де қаражат тарталамыз. Міндетті түрде барлық қала халқы ауыз сумен қамтамасыз етілуге тиіс. Өткен жылы тапсырма бергенбіз. Жаңадан салып жатқан мөлтек аудандарда әрине әлі де құрылыс жүріп жатыр. Сол үшін кем дегенде
барлығына тас жолдар төселу керек. Осы ауыз су мәселесін тілге тие кеткенде Ауыл шаруашылығы министрлігінің су ресурстар комитетінің бұрынғы төрағасы Ислам Әбішевтің мына сөзі еске түседі. Ол ескі биліктің кезінде былай деп еді. Жалпы ауыз су проблемасын айтып келе жатқанымызға 10 жылдай уақыт болды. Бірақ ең өкініштісі бүгінде біз сол мәселені толығымен тындыра алмағанымыз өз алдына алға қойған мақсатқа жете алмадық. Біздің кемшіліктеріміз мынада: сапасыз жасалған жоба, сапасыз жүргізілген құрылыс, су жүйелерін сапасыз пайдалану деген болатын. Кейін бұл кісінің өзі сотталып кетті. Ұрлады ма, әлде ақша ұрлаушыларға бөгет болды ма, ол жағын тап басып айта алмаймыз. Ал жаңа Қазақстанда бұл бағытта жұмыс нәтижелі болуы тиіс. Айнұр Тұңғышбаева, Талғат Әлменов, Төреған Қожахметов, Штаған. Еліміз бойынша ауыл шаруашылығы саласында қағазда қалып қойған жобалар жүзден асады. Ақиқатты қабылдау қиын әрине, бірақ экономикалық өсім бойынша елдегі агросектор саласы ең төменгі көрсеткішке ие. Ақиқатты қабылдау қиын, алайда бірнеше фактілерді келтірейін. Біріншіден, экономикалық өсім бойынша ауыл шаруашылығы ең төменгі көрсеткішке ие. 2005 жылдан бастап ауыл шаруашылығы бойынша қабылданған мемлекеттік бағдарламалардың бірде-бірі соңына дейін іске аспаған. Аграрлық саясаттың тұрақсыздығы соншалық, мына 20 жылдың ішінде субсидия ережелеріне 57 рет өзгеріс енгізілген. Міне, нәтижесінде ең коррупциясы жоғары салалардың қатарына кіріп отыр. Екіншіден, соңғы 10 жылда дүкен сөрелеріндегі импорттық тауарлардың үлесі шөсі өскен. Қайта өңдеу кәсіпорындарының өндірістік қуаттылығы еш уақытта 30%-дан асқан емес Қазақстанда. Экспорттық бағыттарды жоғалтып алдық. Үшіншіден, баға саясаты фермерлерде емес, алып сатарлардың қолында болып отыр. Олардың пайдасы шаруаларға қарағанда 4 есе көп. Ауыл адамдарының несібесін базар қақпасын торлаған делдарлар алып кетіп жатыр. Зертханалардың көбісі базарлардағы жекеменшіктің қолында, тауардың өнімнің сапасын шалапыла тексереді. Мұндағы ең өкініштісі соңғы 5 жылда болған құрғақшылық пен қыс мезгіліндегі мал азығының тапшылығы тұрақты қалыпты жағдайға айналды. Бірақ осындай жағдайда тұрақты көмектесетін бізде жүйе жоқ өкінішке қарай. Былтырғы сатылмай қалған жүгері мен пиязды айтпекпіз. Қаладағы дүкендерде бар тауарлардың түрлері ауыл дүкендерінде жоқ. Демек физикалық қолжетімділігі деген түсінік қайда? Оның және бір себептерін экономика жаңалықтарындағы айдарда айтатын боламыз. Енді күдікті ақша аударымдары шұғыл бұғатталады. Бұл жаңа тетік биылғы 22 шілдеден бастап іске қосылады. Жедел бұғаттауды антифрод орталығы жүзеге асырады. Антифрод аталатын автоматтандырылған бағдарламалар банктік немесе онлайн операцияларды белгіленген өлшемшарт критерийлер бойынша бағалап, күдікті транзакцияларды сол мезетінде анықтайды. Антифрод орталық платформасы бүгінде 13 банктің және Қазпоштаның қатысуымен тестілік режимде жұмыс істеп тұр. Бұдан бөлек ішкі істер органдары платформаға қосылу сатысында. Алаяқтыққа байланысты инциденттермен жұмыс істеу және қаржы ұйымдарымен ақпарат алмасу үшін ішкі істер министрлігіне арнап жеке функционал әзірленген. Агротехника мәселесі өткір күйінде қалып отыр. Себебі еліміз бойынша саладағы техниканың 80%-ға жуығы әбден ескірген. Атамекен кәсіпкерлер палатасының ұсынған дерегіне сәйкес 2023 жылғы мәліметінде Қазақстандағы барлық 316 мың техниканың 76%-ы ескі. Бірақ қолданыстан шығуы тиіс техникалар мен шаруалар амалдап күн көріп егін салуда. Ал базаның жаңармауына ауыл шаруашылығына арналған техникалардың тым қымбат болуы басты себеп. Оның үстіне баға жыл сайын тоқтаусыз еселенуде. Үкімет биылдан бастап субсидиялау ережесінің тармағынан шетелдік ауыл шаруашылығы техникасы деген түсті алып тастап отыр. Яғни кез келген шетелдік техникаға бұдан былай субсидия берілмейді. Шаруалар бәрін өз қаржысымен іске асыруға көндікті. Ал отандық өндірісте шетелдік техникалардың қызметін атқара алатын сипаттамасы сәйкес келетін түрі әзір жоқ. Ең сұрақсы, жылына 90 мың гектардан астам жерге күріш егетін Қазақстанда күріш жинайтын комбайндар шығарылмайды. Барлығы шетелден алынады. Сыр өңіріндегі халық күзге қарай егістікке күріш жинап жүрген техникалардың көбі ескі екенін онсыз да біледі. Жаңалары жоқ емес, бірақ тек ірі фермерлердің қолында. Техника жаңартылмаған шаруашылықта шығын еселеніп, өнімділік артпайтыны айдан анық.
Астана Сеул бағыты ашылды. Эйр Астана 15 маусымнан басып, Астана мен Сеул арасындағы рейстерді қалпына келтірді. Тасымалдаушы аптасына 2 рет сәрсенбі және сенбі күндері рейстерді орындайды. Бағытта 166 жолаушы арналған Airbus A321 LR ұшағы қатынайды. Ұшу уақыты 6,5 сағатты құрайды. Әуе билетінің құны бір жаққа шамамен 200 мың теңге. Мына қызықты тыңдаңыз. Қызылорда облысында 2023 жылы, яғни былтыр, 21 рет жер сілкінісі болыпты. Ия, Қызылордада 21 рет жер сілкінген деседі. Мұны Қазалы ауданы аумағында орналасқан автоматтандырылған сейсмостанса анықтапты. Енді қараңыз, онда сейсмостанса барын тіпті төтенше жағдайлар қызметі де білмейді екен. Айдалада Ағытау, Аузмұрны жоғытау болған станса кімнің меншігінде? Жұмыс деп есеп беріп отырған станса, яғни мемлекеттен қаржылат деген сөз ғой. Облысты қоғамдық кеңесінің құқықтық комиссиясының отырысында осы мәселеге және облыстағы Сібір жарасы ошақтары көмілген жерлердің ахуал айтылды. Көп құпия бар, назарларыңыз бізде болсын. Облыстық қоғамдық кеңес жанынан құрылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы комиссияның кезекті отырысында аймақтағы сейсмикалық қауіпсіздік, Сібір жарасы қорымдары мәселелеріне қатысты мониторинг нәтижесі жарияланды. Кейбіреулер сейсмикалық мәселенің Қызылорда өңіріне қандай қатысы бар деуі мүмкін. Мәселе мынада: мұнай мен газ өндіру жер қыртысына теріс әсер етеді. Соның салдарынан техногендік жер сілкінісін туындатуы әбден мүмкін. Бұл бір деңіз. Екіншіден, облыстың техногендік сейсмологиялық жағдайы тиісті дәрежеде зерттелмеген. Карталар әзірленбеген, ал тұрғындар үй салып жатыр. Түрлі нысандар бой көтеріп жатыр. Бүгін тыныш болғанмен ертеңгі күні не болары беймәлім. Өйткені жер қыртысын зерттеп жүрген ешкім жоқ. Бірақ бір қызығы, антикорға ұсынылған құжатқа сәйкес Қазалы ауданы Ақсуат кентінде сейсмологиялық станса жұмыс істеп тұр екен. Және ол станса былтыр 21 жер сілкінісін тіркепті. Күлесіз бе, жылайсыз ба? Ал антикордың тексерісі бойынша ол станса әлі орнатылмаған болып шыққан. Қызылорда облысы Қазалы ауданы Ақсуат кентінде орналасқан сейсмологиялық станция бүгінгі күні сейсмикалық қауіпсіздікті және тәуекелді бағалау бойынша бірінші кезектегі міндеттерді шешуді қамтамасыз етпейтіні белгілі болды. Себебі ол әлі толық көлемде іске қосылмаған. Негізінде Алматыда іздеп тапқан тың соңғы кезде толық қосылмаған біреудің жеке меншік жеріне салынады қойылған. Бірақ оны біздің балдар барған кезде ескі ашық шашық жатыр екен. Оны ешкім білмейді, даже ауылдың әкімі де білмейді екен, қойып кеткен. Оны қойып кеткенін де білмейді. Біз сұрастырдық. Балдар барды. Қазалы ауданының бұрынғы Қазалы ғой совхозы, қазіргі Ақсуат ауылы оқып отыр. Сол жақта шет жағында дария жақ бетінде. Баланста бар ма өзі? Баланста ешкім баласында жоқ, ол Алматының балансы. Айлығын отырған жоқ. Ешкім жоқ басында. Иә, сол институтқа қарай ма сондай? Біз сол себептен хат жаздық, сейсмологты байқа жаңағы. Значит, біреу айлығын отырған жоқ. Бұдан бөлек, мониторинг барысында мемлекеттік сатып алу рәсімдерінде жемқорлықтың иісі шығып тұрғаны анықталды. 2021 жылы облыстық жұмылдыру дайындығы басқармасы жалпы құны 1,2 миллиард теңге болатын жер сілкінісі бойынша халықты құлақтандырудың кешенді жүйесіне мемлекеттік сатып алуды арнайы тәсілмен ұйымдастырыпты. Нәтижесінде Маяк Бродкаст серіктестігі жеңімпаз болып танылыпты. Маяк Бродкаст пен ТКПС Қазақстан серіктестіктері бір мекенжайда орналасқанын айта кету керек. Сонда яқы бұл екі компаниялардың құрылтайшылары бір тұлға екендігі белгілі болды. Баға ұсыну мәселесіне келсек, осы екі компанияның ұсынған бағаларында тек айырмашылығы 2,5 мың теңге ғана болып тұр. Мысалы, 1,2 миллиард құны, но разница тек 2,5 мың теңге ғана. Бұл да сұрақтар тудырады. Проектінің сметінің документациясы дайындаған кезде сейсмикалық жағдай бізде қаралып отыр ма бар? ПСД-да. Қаралып ма бізде? Любой зане деген кезде. Мына айтып отырмыз ғой, Қызылорданың өзінде екі елді мекен, Қызылорда мен Тереңөзектің 6-8 балдық сейсмикалық неге талапқа жауап беру керек деген. Ондай бар ма бізде? Сейсмостойкасы қаралып жатқан. Бізде архитектура кімдер не? Құрылыс басқармасы. Мына 6-8 балға. 6 балға. Енді 6 балға сейсмикалық айтып отырған көбісі айтады, біз таулы елді мекен емес басқамыз деп, мына Құмкөлдің қазір жасап жатқанда неше жылдан бері астынан сорып жатыр бәрін, бүкіл 30 жылдың ар жағында.
оның бәрі неге талаптарға сәйкес, қытайлық компания ма, бар технологический процесстерді орындап отыр деген ешкімге өкірмейді, оны айтылмайды. Оның бәрі асты толу керек, сумен толтырылу керек, ол білесіздер жас. Біз бұған аса мән беруіміз керек, қай жағынан оның құрылысқа сейсма устойчивы болу сапасы үшін қандай сапасында талаптар қойылу керек, және ол талаптың құнының құрылысқа сәйкестігін қарауымыз керек. Біз өкінішке орай құрылысқа қарай қаражат бөлмейміз. Депутат ретінде бұл уже сіздердің өздеріңіздің корпустарыңызбен қарайтын мәселе. Біз қаражатқа қарай бюджетті нені дайындаймыз, құрылыстың ПЦД-сын дайындаймыз. Сол себеп Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігімен 2024-2028 жылдарға арналған сейсмикалық аудандастыру картасын жасау іс-шарасы бекітілді қазір. Бекітілді. Иә. Бекітілу сатысында қазір. Сол енді іс-шара жоспарында Қызылорда қаласы бойынша 1.3 миллиард теңге қарастыру бөлу жоспарланған республикалық бюджетте. Картаға? Иә, карта, сейсмикалық аудандастыру картасы. Ол картаға байланысты Қызылорда облысы бойынша 5 станция құрылатын болады. 5 станция жаңғырғынан аралға дейін құрылып шығады, 5 станция. Сол станция арқылы 5 станция байланыс, бір-бірімен байланысқан кезде Қызылорданың сейсмикалық аудандастыру картасы белгілі болады, әзірлейді. Оны Алматыдағы сейсмикалық институт дайындайды. Оған енді қаржы қарастырып қойған, енді бөлген жоқ, енді қарастырып қойған 1.3 миллиард теңге. Қазіргі таңда департамент ұсынымы негізінде бәсекелестікті қорғау органдарымен монополияға қарсы заңнаманы бұзу белгілері бойынша тексеру жүруде. Және бір маңызды мәселе облыс аумағында Сібір жарасы қорымдарына қатысты сіз мәліметіне сәйкес барлығы 68 ошақ көмілген екен. Соның 60-ның көмілген орны белгілі, ал 8-і беймәлім күйде қалып отыр. 60-ның бәрінің көмілген жері талапқа сай болып тұрған жоқ. Барлығы 68 ошақ көмілген, оның ішінде 60-ның жерлеу орны белгіленген. Ал қалған 8 қорының орналасу координаттары белгісіз болуына байланысты нақты орналасқан жері анықталмаған. Өз кезегінде уәкілетті органдар мен қорымдардың санитарлық қорғаныс аймағы бекітілмегені белгілі болды. Тиісінше қорымдардың қорғаныс аймағы радиусында іргелес аумақтан тұрғын үй құрылысын, ауыл шаруашылық, кәсіпкерлік және тағы басқа мақсаттарға жер учаскелері табысталған. Осылайша қазіргі таңда 8 қорым елді мекеннің ішінде немесе жанында, 5-еуі елді мекеннің ішінде, 3-еуі сыртында. Ал олардың шекара маңындағы аумақта 3000-ден астам тұрғын үй мен құрылыс нысандары орналасқан. Сібір жарасы ауруының қоздырғышы топырақта 100 жылдан аса уақыт сақталатынын ескере отырып, әлгі қорымда талапқа сай көбілуі тиіс. Аталған салалар бойынша туындаған мәселелер талқыланып, мониторинг нәтижесімен анықталған кемшіліктерді жою бойынша жергілікті атқарушы органдарға ұсынымдар берілді. Антикор бұл бағытта қоғамдық кеңес мүшелерімен бірлескен жұмысын жалғастыра бермек. Айнұр Тұңшыбаева, Айбек Қажаубай, Төрехан Қожахметов, Штаған. Армения ОДКБ-дан шығатынын мәлімдеді. Ол батыс елдеріне бет бұрып отыр. Солармен одақтас болуды дұрыс көреді. Жан жағымыздағы елдердегі ахуалды бір сөйлеммен айтып шықсақ. Қытай халықаралық коммерциялық ғарыш айлағын небәрі 1.5 жыл ішінде салып бітірді. Грекияда аптап ыстыққа байланысты мектептер мен акрополь жабылды. Европа соты Венгрияны Евроодақтың баспана беру ережесін сақтамаған үшін 200 миллион евро айыппұл төлеуге міндеттеп отыр. Европада денге безгегі тез тарап барады. Кувейтте Үндістаннан барған 40-тан астам жұмысшы көз жұмды. Қазақстандықтар Ұлыбритания фермаларына жұмысқа кетуін жиілетті. Қырғызстанда судьялыққа үміткерлерге қырғыз тілін еркін меңгеруі міндеттелді. Өзбекстанда қуат көздерін үнемдейтін аудандар пайда болмақ. Құрбан айт мерекесіне шалған құрбандық садақаларыңыз қабыл болсын. Тілектің төресі бата дейді ғой, берілген бата оқылған дұға қабыл болсын. Бүгінге осы елдігіміздің үштағаны, бүтіндігі, берекесі, бірлігі бекем болсын. Алладан қазақ елінің амандығын тіледік ағайын.